Бар, бар. Жігіттер, жан жақтан етпеңдер, ана қойды мынау, қазсыңдан қолды бәрін айтып. Бар, бар. Да, жігіттер, жігіттер. Өзімізді, өзімізді. Камера, өзің, арқан, жүйін, нормаль, нормаль. Алдым деген адамдар бар ма? Қолында ұстап жүрген қазір. Жолдан алдым деген, жоқ мұнда, жоқ! Бұл ет бұлай қартты шығайық шығыптер, жолдама ма бар адам? Қалават деп! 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 Бөліп жармаймыз ешкімді. Бәрді тезді. Ұлдан да қызырыңыз жүрі, жылдама, әй! Бәріне өзді, жылдама. Жылдама, алғашында, әй, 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 жасап жатыр, нәтижесі жақсы, сондықтан сіздерге қазіргі міне комиссияның отырысында болды, бір азғантай соң болып атқан жаңалықтарын айтайын, сіздер тыңдаңдар. Енді кешегі айтқан әңгіме, облыс әкімінің берген тапсырмалары толықтай 100% орындалады, оны тағы да жаңа тиянақтап нақтыладық. Енді ана жаңа жұмыс орындарына байланысты тездетіп тапсырған жаңағы заңдылықтарын да қарадып, тездетіп шешілетін болды. Жаңағы айтқан кеше мен сіздерге екі айдың төңірегі соған заңдылықтарын қарап едік, олай емес, заңдылықтарына сиятып болды. Осы 15 күннің ішінде кешегі айтқан жаңа жұмыс орындарының аяқтау жағын қараймыз. Ал бүгін ертеңдері осы бар вакансиялардың барлық қай жерде жұмыс орындары бар, түгел қаратылатын болып, жаңа барлық дейлерін қарадық. Енді соның бірі
ертең облыс әкімі тікелей кеше тағы нақты облыстағы барлық басшыларды барлық мекемелермен қарап жұмыс орындарына байланысты жаңа тапсырма берді. Жаңа өзен қаласында ертең сағат 10-да ана кешегі ашық есік болған жерде көп деген жұмыс орындарына мына жұмыс жәрмеңкісі, мына бос вакансияларға байланысты ярмарка дейміз, соны ұйымдастырайын деп жатырмыз. Сол жерге барлықтарын келің. Қазіргі менің қолымдағы нақты данный бойынша 110-дай жұмыс бос орындары, ол жердегі айлық жалақылары 300 мыңы бар, 350 мыңы бар, 60 мыңы бар, 80 мыңы бар жаңағы мамандықтарға сай келетін мені мүмкіндіктердің бәрін пайдаланасыңдар. Сол жерге келгеннен кейін ертең ярмаркада барлық сұрақтарыңа әр жерлерде үлкен жағдай жасалады. Әр столдарға келіп сіздер қанағаттанып сол жердегі барлық мүмкіндіктеріңді пайдалануға барлық қызметті көрсететін болады. Сондықтан енді міне бүгін мәселені осындай неге келгеннен кейін ертеңге жақсы өздерің шаруаларыңды қарап ана тізімдердегі барлар жоқтарыңды қарап тиянақтап ертең сол жерге келіңдер. Сағат 10-да ертең қоқта. Бір сұрақ. Аға, бір сұрақ. Мекеме, аға, ертең келетін мекемелер бар ғой, жұмысқа қабылдайтын мекемелер. Олар жеке кәсіпкерлердік пе, әлі үкіметтік пе? Бұл жерде барлығы да бар. Жеке кәсіпкер керек емес. Адам оған проблема жоқ. Авионды алып, авионға істететін. Ол өзбектерді істетіп адамдар ғой олар. Негізі жеке кәсіпкерлер емес. Бұл жерде негізі үлкен-үлкен компаниялардың жұмыс орындары. Бұл жерде енді мамандықтарың болса, жаңағы мүмкін біреу кран ашып дейміз, тағы да мамандықтарың болса, өздеріңнің құжаттарыңды бірге ала келіңдер. Толыққанды бірінші басшылары келіп жауап береді. Бұл жерде біздің Қазақстан Республикасының заңдары бар. Мына стажға байланысты да басқа да мәселелердің бәріне жауап аласыңдар. Қалған адамды істейді емес, барлығына да жұмыс жетеді, барлығына жұмыс көзі ұсынылады. Жаңағы айтқан, мен алдында кеше айтқасын тағы қайталамай отырмын ғой, жаңағы 350 орынға мына бүгінгі бар вакансияларға ертең пайда болатынын мен қазір тек қана басын айттым. 110 деп, ол жерде мүмкін 110 болуы мүмкін, мүмкін 200 мүмкін болуы мүмкін, одан көп болуы мүмкін. Сондықтан сол жерге келіп жұмыс өздерін алуға барлықтарыңа толыққанды мүмкіндіктер жасалады. Сосын қаладағы барлық бос жұмыс орындарда осы ярмаркеге шығады. Бұл жерде дипломы бары да дипломы жоғы да әртүрлі жұмыстар бар. Барлығына байланысты толыққанды жауап ала аласыңдар, мүмкіндіктеріңді пайдаланыңдар. Ертең сағат 10-да кездескенше ағайындар, сол жерде таныстар бар енді бір мәселе оқымағандар бар арамызда, олар мамандық қажет етеді. Оған бойынша да кеше айттым, тағы 100 адамға қазіргі жағдайда қаражат қаралып қайтадан оқытуға, жаңадан оқытуға мүмкіндіктер туындап отыр. Оның қаражатын өзіміз қарап, өзіміз төлеп мамандық беріп оқытуға, оны да ертең айтып бәрін түсіндіреміз. Мұқтаж адамдарды оларға көмек көрсетіңдер. Құрметті ағайын, мен бұл жөнінде тағы да қайталаймын. Бір екі адам
жұмысты кедергі жасау үшін ондай нәтижелерге бармауымыз керек. Өйткені өздерің 16 адамды шығарып беріңдер. Соған сенсек бәрі адам таза жасады. Оны қатыған жасай. Оған жауап береміз. Соған нақты сенімді болыңдар. Қонақ адам керек емес. Мұна апасын баламыз. Аға! Мына жаңағы тазалыққа, мына таза жүрісіне ешқандай күмән болмас. Мен сол үшін сіздердің алдарыңызда қайта-қайта жұмыста бәрін көрсетіп отырмын. Ертең бәрін таза телевизордан да көрсетемін деп айттым. Ешқандай оған күмән болмас. Егер де күмән болатын болса, оны нақтылап қарай тиісті адамдар осындай мәселе жіберген болса, оны қайта қарап, толыққанды сол кездегі шешіп беріп, тағы өздеріңе көрсетемін. Сондықтан бір қателікпен бір нені негізге алып, барлық неге терісінен туындатуға болмайды. Оны пайдаланып, осыны қайталай беруге тұрған адамдар бар, оған ермек. Я тебе не хочу.